Ингаляция дегеніміз не, оны қалай жасаймыз және қай уақытта жасау қажет? Сізге осы ақпарат қызық болса, каналыма жазылыңыз. Ингаляция дегеніміз бұл небулайзер аппараты арқылы ішіне құйылған сұйықтықты аэрозолға айналдырып, тыныс жолдарының ең төменгі бөліктеріне жеткізу. Яғни біз дәрілік затты шприц арқылы тамырға салсақ, ал небулайзер аппараты арқылы дәрілік затты тыныс жолдарының ең төменгі жерлеріне жеткіземіз. Кейбір адамдар ингаляцияны осылай қайнап тұрған сумен жасайды. Бұл дұрыс емес, себебі қайнап тұрған судың буы қабынып тұрған тыныс жолдарын одан бетер зақымдайды. Ингаляцияны арнайы осындай небулайзер аппараты арқылы жасаймыз. Небулайзердің бірнеше түрлері бар. Мысалы, суреттегі бірінші компрессорлы, екіншісі меш небулайзер. Небулайзерға қандай дәрілерді құюға болмайды. Внутрімышечно салуға арналған антибиотиктер, преднизолон, эуфилин және сироп түріндегі дәрілерді құюға болмайды. Сонымен қатар қайнатылған су, қызылмай және боржоми. Небулайзерға құюға болады физиологиялық ерітінді, пульмикорд, берадуал және муколитиктер 8 жастан асқан балаларға. Физиологиялық растворды қашан қолданамыз? Басқа дәрілік заттармен қосамыз, мысалы берадуалмен, ал тек өзімен ингаляция жасау бұл жөтелді емдемейді. Ал берадуалды бронхообструкция кезінде қолданамыз. Бронхообструкция деп бронхтың ішінде шырышты қабаты қабынып, ішінің тарылуын айтамыз және ішінде қақырық жиналады, сыртынан бұлшықеттері спазм болады және адам тыныс алуға қиналады, бронхтар тарылып қалады. Бронхообструкция обструктивті бронхит кезінде, бронхиальды астма кезінде ең жиі пайда болады және ОРВИ-дің асқыну кезінде де дамиды. Балада бронхообструкция болып жатқанын қалай білеміз? Бала осылай ысқырықты шулы тыныс алады. Және бала қиналып дем алады және дем алған кезде іштің қабырға аралық бұлшықеттер ішке қарай тартылады. Мұндай жағдайларда берадуал қолданады. Берадуал гормоналды дәрі емес, оны бала туылғаннан бастап қолдануға болады және физраствормен араластыру керек. Оның дозасын адамның жасына қарай врач анықтайды. Бронхообструкция кезінде баланы міндетті түрде больницаға апару керек. Ал пульмикорд дәрісін қашан пайдаланамыз? Ларингит, көмей стенозы кезінде қолданамыз. Ларингит кезінде дауыс байламдары және көмей қабынады. Дауыс байламдары ісініп, көмейдің қуысын тарылтып қояды және бала жөтелген кезде дауысы қарлығып шығады. Бұндай жағдайда баланы міндетті түрде больницаға апару керек, немесе скорый шақыру керек, себебі бұл жөтелу соңы стенозға алып келуі мүмкін, яғни стеноз толықтай көмейдің бітеліп қалуы. Бұндай жағдайда пульмикорд қолданамыз. Берадуал көмектеспейді. Пульмикорд гормоналды дәрі және ол тыныс жолдарының қабынуын басып, ісінуін жояды және тыныс алуды жақсартады. Оған физраствордың қосудың қажеті жоқ. Бұл дәрінің дозасын врач баланың жағдайының ауырлығына қарай тағайындайды. Пульмикорд ингаляциясынан кейін міндетті түрде баланың аузын шайып, бетін жуу керек, себебі периоральный дерматит дамуы мүмкін. Ал муколитик дәрілерді хобл кезінде тағайындалады және 5 жастан кіші балаларға беруге болмайды, себебі оларда тыныс жолдары өте тар және қақырық сұйылғаннан кейін балалар оны қақырып сыртқа шығарай алмайды. Небулайзерді қолдану ережесі: маска бетке толық тығыздай орналасуы керек және терең демалып жасау керек. Ішіндегі дәрі таусылғанша ингаляция жасаймыз және әр ингаляциядан соң масканы, түтікшені жуып құрғату керек. Байқағандарыңыздай, қарапайым ОРВИ кезінде ингаляция жасаудың қажеті жоқ. Егер ақпарат ұнаған болса, лайк басып достарыңызбен бөлісіңіз.